Еуропаның бірқатар елдері де табиғи апаттың азабын тартып, орасан зор шығынға батып отыр. Босния және Герцеговина, Сербия, Румыния және Польшада өзендер өткел бермей тасып жатыр. Өткен кейбір елдерде төтенше жағдай жарияланды. Польшада нөсер жауыннан 3 сағатта су деңгейі 100 миллиметрге көтерілген. Табиғаттың шәлкес мінезінен инфрақұрылымдарға да едәуір зақым келді. Мыңдаған тұрғын үйлер су астында қалды. Бір адам қаза тауып, тағы біреуі із-түссіз жоғалып кетті. Көшелерде су көлкіп, жолдарды шайып жатыр. Соның салдарынан көлік апаты да көбейіп барады.